Біз кеттік енді, тамақ ішіп алдық. Енді көшеге шығып қайтайық, дос дос деп. Аха, бара қойыңдар, бара қойыңдар. Так, кеттік. Так. О, ана қыздармен танысу керек. Сәлем, қыздар. Сәлем, қыздар. Сендер қаладан келгенсіңдер ме? Иә, көрініп тұр ғой. Иә, көрініп тұр онсыз да. Сендермен дос болуға бола ма? Әрине. Менің атым Әсем. Ал сіңілімнің аты Айару. Ал менің атым Айдана, ал менің атым Әсем. Ой, Әсем деппін ғой. Сәуле. Жүріңдер, кім кімді алады? Мен, так, мен Әсемді алайын. Так, кеттік екеуміз. Кеттік. Так, келіңдер, отырайық мына жаққа. Иә, отырайық.